Мынандай жағдайлар болып жатады. Қыз келіншектер келіп жатады, 45 немесе 50-ден асқан жаңағы әпкелеріміз, сол кісілер мысалға етек рюмкасы тоқтай бастағалы тынысым тарылатын болды, жөтелім пайда болды, қан қысымы жоғарылайтын болды дейді. Көп жағдайда адам туылған кезінде 11 мүшесі ғана жұмыс істейді. 12-13 жасына келген кезде, жасөспірім кезде бізде жыныс бездері іске қосылады. Ұлда қыз балада да етеккір басталады, ұл балаларда шәуһат ағу басталады. Бірақ әр нәрсенің басы болса, оның аяғы да болады. Сол мысалы қыздарда менопауза деген 50-ге таяу немесе 50-ден аса менопауза біте бастаған кезде жыныс гормондарының да әсері бәсеңдей бастайды. Сол кезде басқа бездердің әсері жоғарылап кетіп, мысалға қалқанша безінің бронхтарды қысатын гормондарды алып келуі мүмкін. Сөйтіп өкпені емдеп жүріп, ақыр соңында жай ғана бездің жұмысын реттеу ғана өкпенің проблемасын шешіп жатады. Сол себептен қыз балаларына айтатыным, гинекологқа, мамологқа және де эндокринолог дәрігерлерде көрініп тұрғандарыңыз жөн болады. Егер шешілмесе, өкпені өзіміз шеше жатармыз.